Қызым, жүрегім. Кейде әкенің қызына сыйлаған бір шоқ гүлі жай ғана әдемі сыйлық сияқты көрінеді. Бірақ дәл сол сәтте қыз баланың ішінде маңызды бір сезім қалыптасады: маған себепсіз де нәзіктік көрсетуге болады. Осындай жылулықпен өскен қыздар махаббатты сұрап алмайды, өз құндылығын дәлелдеуге тырыспайды. Қыз бала болашақта қандай ер адамды таңдайды? Көбіне бұл сұрақтың жауабы әкесінде. Дарите женщинам цветы дейсің да. Күндеріңіз сәтті өтсін. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Құтты болсын, мейрам! Ардақты аналар, әжелер, сұлу қыздар, сіздер осы әлемнің ең керемет бөлігісіздер, жаратушының ең керемет, ең әдемі бөлігісіңдер. Осылай құлпырып, көктемнің мерекесінде жүре беріңіздер.